Осы Ертіс өңірінің Павлодар Мичурина бағытындағы тосқауыл бекетін заңсыз өтпекші болған жүргізуші ұсталды. Беймаза азамат өткізу пунктінде тұрған сәтін видеоға түсіріп, әлеуметтік желіге жүктеген бейнематериалда тәртіп сақшылары құжаттарымды алып қойып, қайтармай жатыр деп байбалам салған. Тексере келе көлік ішінде болған жолаушылардың тұрғылықты жері бойынша тіркеудің болмағаны анықталды. Сәйкесінше өзгеде рұқсат қағаздары жоқ болып шықты. Көлікті тізгіндеген 31 жастағы азамат машинасын бұрып Павлодар қаласына қайта кетіп қалған. Тәртіп сақшыларының айтуынша, ол көлік жүргізу құқығынан айырылған, сонымен қатар блок бекетіне облыс орталығынан заңсыз шыққан да әшкерленді. Я прошу извинения у всех гостей и жителей города Павлодара. Бұл әрекетім үшін қала тұрғындары мен тәртіп сақшыларынан кешірім сұраймын. Карантиндік тосқауыл бекетіндегі заңға қайшы әрекетім үшін өкінем. Полицейлер шекарадан өту ережелерін түсіндіріп берді. Бар кінә өзімізден. Қолымызда рұқсат қағаздар болмады. Ережені бұзбауға тырысамын. Бұл дерек бойынша материалдар жиналып, облыстық тауарлар мен қызметтердің сапасын бақылау департаментінің мамандарына жолданды. Осы факті бойынша Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 462-бабы 3-бөлігі бойынша іс қозғалды.